Шымкентте соңғы бір аптада қызылша ауруының таралуы бәсеңдеді. Қаладағы жұқпалы аурулар ауруханасына түскен науқастардың саны соңғы 7 күнде 37,3%-ға төмендеген. Сондай-ақ жедел медициналық жәрдем станциясына қызылшаға күдікті қоңыраулардың түсуі 125-94 қоңырауға дейін азайды. Дегенмен мамандар әлі де сақтық шараларын қатаң ұстанып, екпе қабылдау мәселесіне селқостық танытпауға шақырады. Қызылша ауруының таралу жолдары, яғни науқас адамнан сау адамға сөйлеу арқылы түшкіргенде жұғатын жұқпалы ауру болып табылады. Қызылша ауруының алдын алудың жолы қызылшаға қарсы екпе алу қажет. Жалпы елімізде қызылшаның тіркелуі Ресей, Украина, Қырғызстан, Тәжікстан сынды бірқатар көршілес елдерде аурудың өршуіне байланысты дейді мамандар. Қызылша ауа арқылы өте жылдам таралатын вирусты жұқпалы аурулардың бірі деген эпидемиологтар ауру белгілері байқалса бірден дәрігердің көмегіне жүгіну қажет дейді. Мұрынның бітелуі, тамақтың ауруы, конъюнктивит белгілері, көзіңізде жас аурау белгілері, дене қызуының бірден жоғары көтеріліп кету белгілері болып, денеңізде қызыл бөртпелер пайда болған кезде, міндетті түрде медициналық мекемеге және өзіңіздің аймақтық дәрігерлеріңізге хабарласуыңыз қажет. Мамандар қызылшаның алдын алудың ең тиімді, сенімді және баламасы жолы вакцинация екенін қайталаудан талмайды. Ал қала тұрғындары бұл ескертулерді назарға алып жатыр ма? Алдық, кеңес одағы кезінде алдық. Шараларсыз ба? Жақында алдым, я үш жасарым алдым. Білмейін түшін. Айта кетейік, қалада жыл басынан бері аталған аурудың 2512 жағдайы тіркелген. Мамандардың айтуынша, қызылшамен ауырғандардың басым бөлігі екпе алмағандар. Дегенмен халықты қызылшаға қарсы міндетті вакцинациялау қажеттігін түсіндіру үшін 8729 ауыл аралау, 6209 ақпараттық түсіндіру, діни қоғам өкілдерінің қатысуымен 174 дөңгелек үстел өткізілді. Нәтижесінде ата-аналар иммунопрофилактика мәселелері бойынша емханаларға жиі жүгіне бастап, балаларды жоспарлы вакцинациямен қамту көрсеткіші 80%-ға ұлғайған. Лаура Бабас, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.